Өткенде Жұлдызай, сенің немерелерің өте тәртіпсіз, қатты еркелетіп жібергенсіңдер, не деген сұмдық деп қояды. Сонда мен неғып айтып тастамадым? Сен өзің бір келініңмен бірге тұра алмай, үйіңде немерең де жоқ қой. Аллаға шүкір, ерке болса ерке болсын. Атасы мен ежесінің үйінде жүрген бала еркелемегенде енді не істейді деп неғып айтып тастамадым? Үйіңде бір бала да жоқ қой. Балалы үй базар, баласыз үй құмазар деп айтып тастауым керек еді сол кезде. Замза менің баламның үйіне келіп айтады. Кухнясы өте тар екен, потолок очень низкий, еще төмен район ғой мынау деп қойды. Сол кезде мен неғып айтпадым? Сен балаңда даже бұндай да квартира жоқ қой, ол квартирада жүр ғой, кішкентай болса кішкентай болсын, Аллаға шүкір, зато өздерінің үйі деп айтып тастау керек еді. Соны есіме түсіп, қазір жынданып отырмын да. Өткенде Сайраш айтады да, үйге келіп, өзінің 100 килограмм екенінен хабары жоқ. Қаным, последнее время сен өте толып кетіпсің ғой деп қояды. Толсам тола қояйын, Аллаға шүкір, Алланың берген денесі да деп